Армысыздар, ардақты ағайын, жетсу арнасында жаңалықтар, студияда Асыл Махметов. Алдымен аңдатпа. Жаңа оқу жылына дайындық қызу, құрылысқа жауапты мекемелер тамыздың ортасына дейін жұмысты толығымен аяқтаулар дейіз. Қыркүйекте күрделі жөндеу жүргізіп жатқан білім ошақтарымен жаңа мектептер қолданысқа берілу керек. Мемлекет кәсіпкерлікті қолдайды. Бағдарламалар арқылы несие алып, өнім көлемін ұлғайтқан кәсіпорындардың қатарында жетісулық Алматы өнімі серіктестігімен Сұңқар құс фабрикасы да бар. Биыл Ақтангер ақын Сүйінбай Аронұлының туғанына 200 жыл. Осы мерейтой орай ақын туған Қарақыстақ ауылында ел құптарлық игі істер қолға алынды. Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Жаңа оқу жылы жақындаған сайын мектептерде әзірлік жұмыстары қарқын алған. Облыс орталығында бірнеше білім мекемесі күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Ол қатарда нөмірі 12-ші және нөмірі 15-ші мектептер бар. Бұл екі нысанның өзіне ғана жергілікті бюджеттен 955 миллион теңге бөлінген. Толығырақ Гүлфайруз Нұрғалиқызының бейнематериалында. Номері 12-ші мектеп гимназиясы 1976 жылы салынған, содан бері күрделі жөндеу жұмыстары жүрмеген, әрі сейсмикалық тұрақтылық технологиясы да сақталмаған. Биыл бюджеттен қаржы бөлініп, бұл олқылықтар орнына келтіріліп жатыр. Қазір жұмысшылар нысанның ішкі, сыртқы сылақ жұмыстарын бітіріп, әрлеуге көшкен. 2014 жылдың июль айының аяғында бастадық. Былтырғы жылға бірінші бөлінген ақша 60 миллион болған, одан кейін дополнительно тағы да 76. Солай-солай где-то былтырғы жылда 137 миллионның жұмысын біз атқардық. Оған кіретін жұмыстар бүткіл мектептің жылу құбыры тұтас ауыстырды, сыртқа ішке барлығы. Қазіргі жағдайда біз корпустардың барлығы бітіп қалды. Қазір әрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Құрылыс материалдарынан ешқандай бізде жаңағы кешіктірілу ешқандай не жоқ. Адам саны бүгінгі күнде 57 адам істеп жатыр. Тамыз айының 15-сінен бастап уже барлық кабинеттерді беріп бастаймыз. 20-ларына тұтастай беріп бітіреміз. Номер 12-ші білім ошағы Самал ықшам ауданындағы бір ғана мектеп. 1100 орынға арналған, алайда мұнда 1500 бала білім алып жүр. 40 жылдан жөндеу көрмеген білім ошағының әбден тозығы жеткен. Енді осы оқу жылында оқушыларын түгелде жаңарған күйде қарсы алмақ. Қаншама жыл ескі ғимаратта білім бердік. Соған қарамастан оқушыларымыздың үлгерімі білім деңгейі жаман емес. Мердігер мекеменің айтуынша оқу жылына дейін бітіріп береміз дейді. Оқушылар үшін мұнда барлық жағдай жасалады деп көзделуде. Ал 1984 жылы салынған номер 15-ші орта мектепте де күрделі жөндеу жұмыстары қызу жүруде. Нысанның құрылысына жауапты мердігер мекеме БН Азия Альянс серіктестігі. Бүгінде мектептің шатыры ауыстырылуда. 200-ден астам жұмысшы жұмылдырылған. Сейсмо усилиені жасап жатырық. Енді арматурамен, бүкіл темірлермен штукатурка жасадық. Ішінің бәрін түсіріп, бәрін бұзып, қазір бәрін қайтып бәрін істеп қойдық. Енді бір қазір таңда бұл жерде бір 15%-дік жұмыс қалып тұр. Қаламызда екі мектеп, бір балабақшада күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Арнайы құрылған комиссия жұмыс барысын қадағалауда. Мердігер мекемелер тамыз айының 20-сына таман жұмыстарын толық бітірмек. Мына осы екі мектепті қарағанда 12-15 енді үлкен объем. 12-ші мектепте былтыр бастаған болатын бірінші транш, биыл екінші транш. Былтыр 137 миллион болса, биыл де сондай суммаға бөлінген болатын, жасап жатыр жұмысын. Ал енді осы мектепте 344 миллионға жұмыс биыл басталды, жасап жатыр. Мына өзіміздің құрылыста жұмыс істеп жүрген азаматтар 20-сы сол августта уақытында береміз деп отыр. Мұнымен қоса Талдықорғанда биыл өнер мектебі де күрделі жөндеуден өткізілуде. Сондай-ақ Қазақ түрік лицейінде кәріз жүйесі мен су құбыры ауыстырылды. Гүлфайруз Нұрғалиқызы, Тимур Байбосынов, жетісу телеарнасы. Оқу жылының басталуына бір ай уақыт қалды. Жаңа оқу жылын жаңа мектепте бастау балалар мен ұстаздар үшін зор қуаныш. Биыл Жамбыл ауданы Еңбек Шаралар ауылының халқы осындай қуанышқа кенелмек. Бұған дейін ауылдағы 200-ден астам бала 3 ауысымда ескі мектепте оқитын. 60 балаға ыңғайланған ескі мектеп тар еді. Енді бұл мәселе шешілді. Облыс бюджетінен 660 миллион теңге бөлініп, 280 балаға арналған жаңа мектеп салынды. Көктемде басталған жұмыстар 95%-ға аяқталды. Қазір сыртына демалыс ауласын салу ісі жүргізіліп жатыр. Ішкі безендіру мен әрлеу жұмыстары аяқталған. Оқуға қажетті құрал жабдықтар да орнатыла бастады. Білім ордасында мектепке дейінгі шағын орталық та қарастырылған. 3 гектар жерді алып жатқан білім шаңырағы биыл оқушылар мен мұғалімдердің шаттығына толы болмақ. Өзіміздің графикімізден шығып бітіріп тұрмыз. Қазір тек қана іште жаңағы оформление, одан кейін оборудованияларға қойылып жатыр. Осы
Дахаласа, осы бір жетінің ішінде полностью мектеп дайын болады. Алматы облысында жыл басынан бері сыбайлас жемқорлықпен күреске байланысты 155 шара өткізілген. Бұл мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бірінші жартыжылдық қорытындысында мәлім болды. 2015 жылы агенттікке екі бөлім ашылған. Талдау және сыбайлас жемқорлық қатерлерін анықтау мен ақпараттық техникалық бөлімдермен толықты. Яғни мамандарға мемлекеттік сатып алуды онлайн түрде бақылайтын жағдай жасалған. Соңғы 6 айда жемқорлыққа қарсы күреске байланысты 5 бейнеролик түсіріліп, арнайы сайт іске қосылды. Сондай-ақ жиында 2015-2025 жылға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес стратегиясы талқыланды. Осы жобаға сәйкес облысымыздың өзекті мәселелері бойынша 14 тармақ енгізілді. Департамент сыбайлас жемқорлық мәселесімен қатар мемлекеттік органдарға да тексеру жүргізеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылықта тексеру барысында баспаналы кезегінде заң бұзушылық анықталды. Оларға тиісті шаралар қолданылды. Сондай-ақ қазір жергілікті басқару органдарында тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Ал қыркүйекте мектепке дейін білім алу мекемелерге тексеру жоспарлануда. Яғни бүлдіршіндердің балабақшаға орналасу кезегін бақылайтын боламыз. Жастар үшін 100 қадам. 30 дамыған елдің қатарына қосылу үшін жастар міндеті қандай? Бұл сауалдың жауабын талдықорғандық жастар бірге талқылады. Осы тақырыпқа арнап Достық үйінің ақпараттық насихат тобы жас мамандар мен Жансүгіров атындағы Жетісу университетінің студенттеріне дөңгелек үстел өткізді. Басқосуға Нұр Отан партиясының мүшелері мен этномәдени бірлестіктердің өкілдері де қатысты. Шарада жастар өз ойларын ашық ортаға салды. Олардың пікірінше бұл жоспар болашақ кепілі. Ұлт жоспарындағы әр қадам ел дамуына бағытталады. Ақпараттық насихат тобы бұдан былай да мұндай басқосуларды жиі өткізіп тұрмақ. Ақпараттық топтың басты мақсаты халыққа 2050 стратегиясы мен нұрлы жол бағдарламасын жергілікті тұрғындарға қарапайым сөзбен жеткізу болып отыр. Бүгін шараға сондықтан жастардың басын қосып, осы кездесуді ұйымдастырып отырмыз. Өйткені ел болашағы жастар, сондықтан жастар түсінсе, олар халыққа еркін жеткізетініне сенімдімін. Мемлекеттік қолдаудың арқасында Қарасай ауданында орналасқан Алматы өнімі серіктестігі кеңейіп қана қоймай, сапалы өнім шығарушы ретінде де елімізге белгілі болды. Биыл 460 миллионға жуық теңге алған кәсіпорын техникалық жабдыққа жаңаруда. Ай сайын компания 600 тонна халва шығарады. Бұл осы тәтті тағам түрін өндіретін Орта Азиядағы ең ірі зауыт болып саналады. Сондай-ақ мұнда печенье, вафельді түтікшелер мен құрғақ таңғы ас өнімдерінің 273 түрін дайындайды. Барлығы да инновациялық әдіспен өндіріледі. Өткен жылы екі өндірістік жаңа желі іске қосылған. Серіктестік тауары өз елімізден бөлек Ресейден бастап ондаған мемлекетке экспортталады. Бұрын банктер бізге қарыздарын 18-20% беретін еді. Қазір заманда 11,5% дейін түсірді. Осының арқасында біз екі линия алғанбыз біздің мекемеге. Бір линия Польшадан, екінші линия Қытайдан алдық. Соны орнаттып, біздің сапамыз Қазақстанда біздің ойымызша жоғары теңгеде. Соған біз ойлаймыз, қазір егер ВТО кірсек, біз тағда басқа неге шығамыз, белдеге шығып, өз өнімізді жаққа өткіземіз деп ойлаймыз. 2002 жылы құрылған орталықта 4 цех жұмыс істейді. Бұл кешенде 500-ге жуық адам еңбек етеді. Шикізаттың барлығы отандық. Кондитер өнімдері өндіруде бәсекелестік қызу. Десе де бұл компанияның жұмысына кедергі келтіріп жатқан жоқ. Халық өз таңдауын жасайды дейді ондағы жұмыскерлер. Кәмшат Елубаева зауыттағы еңбек өтілі 5 жыл. Ол мемлекеттің кәсіпкерлікті қолдауы жұмыс орындарының ашылуына, еңбек ақының көбеюіне оң әсерін тигізетіндігін қуана айтып отыр. Осы печенені пісіріп, коробкаға салып, фасовкалап, осылай этикетке жабыстырып, подонға жинап, сатуға, скатқа жібереміз. Бүкіл форманы осы завод береді. Жалақымыз 75 мың теңге. Ай сайын әр айдың басында зарплата аламыз, және айдың ортасында аванс аламыз. Уақытылы барлығы. Печеньемізді құнарлы. Қазір компания кәсібінің көкжиегін кеңейтуде белсенділік танытуда. Агроөнеркәсіп кешенін дамыту аясында заманауи қоймалар да салынбақ. Басты мақсат өнім сапасын арттырып, отандық тауарды әлемдік нарықта мейлінше көп саудалау. Жарқын Ұрлаулы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан.
Сархандықтар назарына, ауданда сел жүру қаупы жоқ. Бүгін жергілікті төтен шағдай қызметкерлері осындай мәлімет жасады. Аудандағы су бөгеттері бақыланып, төтен шағдай қызметкерлері тексеріс жүргізді. Тілшіміз толықтырады. Сархан ірі өзен болмағанымен ауданға одан төнер қауіп жоғары. Өзен Сархан қаласы және бірнеше ауылдар арқылы ағып өтеді. Сондықтан да селден қорғау бөгеті 1986 жылы осы өзен бойына орналастырылған. Бақылау бөгеті облысымыздағы 5 күшті тіректі бөгеттер қатарына кіреді. Қуаттылығы 2,14 миллион текше метр. 11 қабаттан тұрады. Қазіргі кезде өзен ағысы небәрі 2-ші қабатында. Сархан өзені қазіргі кезде тұрақты ағуда, яғни әдеттегіден төмендеу. Бүгін таңертеңгі сағат 7-де берілген мәлімет бойынша секундына 29 текше метр. Осыдан 3-4 күн бұрын 46 болатын. Қазіргі кезде төніп тұрған қауіп жоқ. Үнемі бақылауда ұстап отырмыз. Еш кедергі тасу жоқ. Аптап ыстық тау мұздарының еруі өзен суын үнемі бақылауда ұстауға бағыт береді. Ондағы сала мамандары әр 2 сағат сайын су жағдайын өлшеп тұрады. Бөгеттің су өткізу қуаттылығы 30 текше метр секундына. Қосымша 5-еуі апатты жағдайға дайын. Қазселден қорғау мамандарының айтуынша олардың қуаттылығы 2 есе күшті. Алайда өзен суы бұл көрсеткішке дейін көтерілмеген. Алдағы уақытта да мұндай қауіп жоқ дейді. Ал жоғары температура болжам бойынша әлі кемінде бір апта көлемінде сақталмақ. По прогнозам, значит, жоғары жақта ауа көрсеткіші плюс 6 градусты көрсетіп тұр. Бұл өте жоғары. Негізі осы уақыттарда плюс 2, 0 градус шамасында болуы тиіс. Менің ойымша бір апта көлемінде температура түсіп, тұрақтылық сақталады. Селден қауіп болмағанымен тұрғындар арасында дүрлікпе хабар тарап кеткен. Осыдан 5-6 күн бұрын қатты нөсер салдарынан екі ауылдық округінде басқан өзені арнасынан тасыған болатын. Алайда дер кезінде суды бүгін шаралары жүргізіліп, ешқандай шығын болған жоқ. Су деңгейі көтерілді. Деген ақпарат бойынша жедел оперативтік топ құрылып осы орынға келдік. Екі шауылына топ жұмыстарын атқарды. Мына Абылайхан көшесі бойындағы орналасқан мына 4 тұрғын үй осы екі өзенінің жағалауына жақын орналасуына байланысты қауіп төнген. Оперативтік топ Сарқан ауданында полиция қызметкерлері бар, жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері бәрі бірігіп осы 4 үй тұрғындармен түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Жедел оператив топ мына өзен жағалау бойынша жоғар жағын тексеру жұмыстарын жүргізді. Мына тағы да басқа қауіп төнген төндіру мүмкін жерлері бар мекен анықтап. Төтенше жағдай мамандары ауыл тұрғындарына сел жайлы ақпарат қағаздарын таратты. Айтуларынша халыққа жергілікті өзендерден еш қауіп жоқ. Самал Ашырбекова, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Колумбия мен Венесуэла арасындағы шекара жабылды. Ал Болгария халқы қымбатшылыққа байланысты наразылық акциясын өткізді. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Колумбия мен Венесуэла арасындағы шекара жабылды. Оған заңсыз тауар тасумен айналысатын колумбиялық саудагерлер Венесуэланың тәртіп сақшыларымен қақтығысы себеп болып отыр. Онда бір адам көз жұмды. Куәгерлердің айтуынша Венесуэла ұлттық гвардиясының сарбаздары саудагерлердің соңынан қуып, оны атып өлтірген. Осыдан кейін марқұмның әріптестері тәртіпсіздіктер ұйымдастырған. Айта кету керек, соңғы уақытта осы қос мемлекет арасындағы шекарада контрабанда өршіп тұр. Оған қара нарықтағы Венесуэланың ұлттық валютасының күрт төмендеуі себеп. Болгария халқы қымбатшылыққа қарсы бас көтерді. Елдегі 29 қаланың тұрғындары жаппай ереуілге шығып, үкімет қабылдап жатқан шараларды құп көрмейтіндігін білдірді. Ел астанасы София орталығында 10 мыңға жуық адам жиылып, электроэнергиясының бағасын көтеруіне наразылық танытты. Шерушілердің пайымдауынша, бұл жұмыссыздық деңгейінің өсуі мен жалақының қысқаруына әкеп соғады. Дегенмен Болгария елінің билігі тамыз айынан бастап электр қуатының құны компаниялар үшін 20%, ал жеке тұлғалар үшін 2%-ға дейін өсіргелі жатыр. Ирак билігі елде ресми түрде 4 күндік демалыс жариялады. Оған аптап ыстық түрткі болып отыр. Елдің бірқатар аймағында су мен жарықтың болмауы жағдайды одан да бетер ушықтыруда. Сол себепті жергілікті билік тұрғындарға мүмкіндігінше сыртқа шықпауға кеңес беріп отыр.
Қалта телефонын қарапайым шырақпен де қуаттауға болады. Мұнда ерекше тәсілді америкалық өнертапқыштар ойлап тапты. Алдымен кішкентай генератордың ішіне су құйылады. Содан кейін шырақтың білтесі тұтандырылады. Сәлден соң USB сым арқылы телефонды қуаттай беруге болады. Осылайша смартфондармен қоса фотоаппарат, планшет сияқты кішігірім гаджеттерінде күш қуатын молайтуға мүмкіндігі бар. Қуаттағыш құралдың құны 60 доллардан аспайды. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарын оралсақ, Қазақстан әлемдік нарыққа жаңа өніммен шықпақ. Ақтөбелік жарық құрылғыларын өндіруші компания тың дүниелерін ұсынуда. Ал шығыс Қазақстанда ғалымдар шетелдік тәжірибемен бірлесіп дәнді дақылдың жаңа түрлерін шығармақ. Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болуы экспорт әлеуетін көтеріп, инвестиция тартуда жаңа мүмкіндіктер ашады. Ақтөбелік кәсіпкерлерде осыған толықтай сенімді. Еліміздегі жалғыз жарық құрылғыларын өндіруші компания өз өнімдерін шет ел нарығына ұсынбақ. Ол жаяу жүргіншілердің жүру уақытын есептейтін электронды ақпараттық табло мен зағиптарға арналған аудиосы бар бағдаршам. Құрылғылардың кепілдік мерзімі 10 жылға дейін. Соңғы 2 жылда кәсіпорын 2500 бағдаршам жасап шығарды. Елімізде астық дақылдарының жаңа сұрыптары көбеймек. Шығыс Қазақстанның Глубокая ауданындағы егіс алқабында отандық және шетелдік ғалымдар бас қосып кеңес өткізді. Мұнда соңғы 3 жылда бидай мен майлы дақылдардың жаңа түрін жерсіндіру жұмыстары қолға алынудан. Беларусь пен Украин ғалымдарының бірлесіп жұмыс істеп жатқандарына 2 жылдан асты. Нәтижесі жаман емес. Бидайдың 32 түрі өсіріліп, түсім 70%-ға артқан. Бүгінде ол жерде тұқым өсіретін 41 шаруа жұмыс істеуде. Түркістан Алматы автобусы 50-ге жуық жолаушысын діттеген жерге жеткізе алмаған. Адамдар Тараз қаласында түсіп қалуға мәжбүр болды. Лицензиясыз тасымалдаушыларға тап болған жолаушылардың 2 мәрте шығындануына тура келді. Бұл заңсыздық 4 жыл бойы қайталанып келген. Қазір бұл бағытта тиісті орындар іс-шаралар жүргізуде. Алматы метрополитенінің бұрынғы басшысы қамауға алынды. Метро құрылысын 20 жыл бойы басқарып келген Мұрат Үшкебаев 2009 жылы да істі болған. Ол жер асты құрылысына бөлінген 120 миллион қаржыны мақсатсыз жұмсады деп айыпталған. Алайда сол кезде жазадан құтылып кеткен болатын. Осы жолы Изобита серіктестігінің басқарушы директорын жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі қызметкерлері құрықтап үлгерді. Қалалық мәслихаттың депутаты болған бұрынғы шенеуніктің иелігіндегі жер телімі 4 бірдей пәтері мен көлігі тәркіленген. Топтаманы дайындаған Мөлдір Молдағали, Жетісу арнасы. Биыл ақтаңгер ақын айтыс өнерінің өрелі тұлғасы Сүйінбай Аронұлының туғанына 200 жыл. Осы мерейтойға байланысты биыл елімізде тарихи мәдени іс-шаралар өткізіліп келеді. Ал ақын туған Қарақыстақ ауылында ел құптарлық игістер қолға алынған. Көшелер көріктендіріліп, су жүйесін тарту жұмыстары жүріп жатыр. Айтыс өнерінің алтын діңгегі Сүйінбай Аронұлы Қарақыстақ ауылында туып өсті. 80-нің сеңгірінен асқан соң жарық дүниемен қош айтысқан ақының сүйегі туған жерінде жерленді. Қазір ауылда 4000-ға жуық халық тұрады. Ауылдағы негізгі әлеуметтік мәселе орталықтандырылған су жүйесінің жоқтығы еді. Жұрт суды көшеден таситын, биыл бұл мәселе шешілмек. Жаңа су мұнарасын салуға ауыл іргесінен 1 гектар жер бөлінді. Су құбырлары тартылған, енді ұңғыма қазып тереңнен су шығару жұмыстары басталады. Екі резервуар болады, 500 кубтан. Кейін үш скважина, тереңдігі 260 метрден үш скважина. Кейін хлор сатуратор бар, кейін мембранный технология, жаңа бактерицидная установка деген болады. Ар жағына самочоком уже ауылға су кетеді сол через бактерицидный. Ауылдың бұның жаңағы шақырымы 43 километр общий су құбыры. Сол қазір Останға уже 35 километрін уже бітіріп қойдық. Қарақыстақпен қатар ауылдық аймаққа кіретін бұрған елді мекенінде де су мәселесі өзекті. Ел қамын қарастырған азаматтар жұмыла кірісіп нақты іске көшкен. Сөйтіп бұл жерде де су мұнарасын салу жұмысы басталды. 230 метр тереңнен сапалы мөлдір су тартылмақ. Оған бюджеттен 70 миллион теңге қаржы бөлінді. Мұнарасының жұмыстары жүріп жатыр. Мына ауылдың ішіндегі 5 көшеге жоспарланған асфальт орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қазір оның қазіргі таңда мына 3 көшесі бітті. Жалпы ұзындығы 4-5 шақырымдай жолдың барлығы құрылыс жұмыстары бітті. Ауыз су тартумен қатар ауылды ескіріп, тамтығы жеткен көшелерді қалыпқа келтіру ісілгері. Қазіргі кезде Сүйінбай атындағы көше толық жөнделді. Күзге таяу 5 шақырым көшеге асфальт төселеді.
Алмас Садуақ, Саман Жылжынкешев, Жетсу арнасы, Жамбыл ауданынан. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде келесі жүздескенше, аман болыңыздар.